үйлердің арасына кіріп кетейікші. Мынаны қараңдар, уже жақындап кеп тұр қастарыңа, қашыңдар. Тоқтаңдар деймін сендерге, менің балама неге тиісесіңдер? Ана заңғарыңды мен жеймін қазір. Кешке тамағым жоқ еді, жақсы болды. Тоқтаңдар, қазір ұстап алам сендерді. Қашамыз, ана полицейский жүр екен, полицияға ұстап беріп жібереміз. А, Аяру, Заңғар, не істеп жатырсыңдар? А, Аяру сабақ оқып жатыр екен. 2-5 әкепсің ғой, иә, сен? Заңғар не істеп жатыр? Ол телефон көріп жатыр. Заңғар, не көріп жатырсың? Мама, мама, Заңғар жоқ, телефон көріп ұйықтап қалыпты ғой. Мынау, мама, мынау сиреноголовый көріп жатыр ғой. Ой, ол жаман нәрселер көретін болып кетіпті. Бұған сотканы көрсетпеу керек болды ғой тағы да. Жаман нәрселер көп көретін болып жүр. Мама, мен сиреноголовый көрдім. Бағана телефоннан сиреноголовый көргенсің ғой. Сөйтіп ұйықтап қалып түсіңде көргенсің. Мама, қарасаңызшы, шын ғой. Мына бәрін түсінбейсің. Өлә, мынау шынымен де келіп алды ғой. Түрі ужас қой мынаның. Аяқ қолын қара. Тырйып, скелет сияқты. Ай, Заңғар, ай. Мен саған айтамын ғой, шақырма бұндай нәрселерді деп. Қақтан ғана шақырдың. Кет бари. Түрі ужас қой мынаның. Өздеріңнің түрлеріңе қарап алыңдар. Заңғар, мені неге шақырдың сен? Ей, кет бар, бөпемізді қорқытасың қазір бар. Мә, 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 мә. Ұрмаңдар мені, папама айтып беремін сендерді, қазір папамды ертіп келемін мен. Мен қорқып жатырмын. Біздің үйден. Інім мен сіңілім қорықты ғой сенен болды. Әй, кет үйден шық. Біздің кішкентай бөпемізді қорқытасың. Кетпеймін, сендер өздерің шақырдыңдар ғой мені. Нелерің бар шақырып, қуатындарың бар. Менің атым аталған жерге келе беремін. Сен қорқасың ба, қорықпайсың ба, маған бәрібір. Аяру, Заңғар, есікті ашып шығарып жіберіңдер мынаны. Қазір Ая София оянса қорқып кетеді. Аяру, есікті аш. Жүгір, Аяру, есікті аш, бол, артынан қашып кет, есікті аш, тез, шығарып жібер. Кет, ей, шық, тез, тез. Шық, шық, шық. Болды, мама кетті. Уф, кетті ғой әйтеуір, иә. Заңғар, ендігіде ондай нәрселер көрме енді. Ан, Ая Софияны да оятып атсыңдар. Сен де ондай нәрселер көре берме. Сондай түстерінде айтсаң, өзі келіп кетеді. Кешірші, аяғы білмей қалдым. Көрмеймін мұндай нәрселерді, таба нәрселерді. Болды, Заңғар, енді шақырма. Жарайды. Тағы жұп болып қояды. Мама, мен сабағымды орындап болдым. Далаға шығайықшы. Кеше достарым шығамын деп еді. Далаға шығып ойнап қайтайықшы. Дала жып-жылы болып тұр ғой. Жарайды, киімдеріңді дайындаңдар, шығайық, шықсақ шығып ойнап қайтайық, иә? Таза ауа жұтып қайтайық. Аяру мен Заңғар далаға шығайық деп далаға шықты. Заңғар, ойнаймыз дейді екеуі. Достарымыз далаға шығыңдар деген тұғын деп. Далаға шығып келе жатырмыз. Екеуі ойнап жүр. Екеуі әбден үйден іші пысқан ғой. Далаға шыққылар келіп, күн жылы болғасын. Ан шықты ғой Заңғар. Мама, қараса, сиреноголовый. Аяру, қараса, сиреноголовый. Мынау шынымен де қайтадан кеп тұр ғой. Үлкен ғой. Мынау бізге қайтадан кеп тұр ғой. Ана үйге кішкентай кеп еді. Енді дәу кеп тұр ғой бізге. Апасы шақырған шығар мүмкін. Бәріне, бәріне. Мама, мынау үй сияқты ғой. Барып көрейікші. Қой, не қыласыңдар ол жаққа барып? Жүріңдер, үйге кіріп кетейік, қазір тағы да қуалап жүрер бізді. Үйімізге кіріп кетіп. Барайықшы. Қорықпайсыңдар ма? Мен қорқамын ол жаққа баруға. Жоқ, қорықпаймыз. Қорқақ ит те жоқ. Жарайды, барсақ барып көрейік, иә. Ұзақ екен ол, анау жақта тұр ғой. Сонда да бара береміз ба? Жүріңдер, кеттік, барып қайтайық онда. Жүріңдер, барып көрейік. Маған да қызық болып тұр, қандай болатыны үйлерінің. Жаман қорқынышты сияқты. Мына жүріп кетіп бара жатқан сияқты. Не істейміз? Аңдиықшы. Иә, ана жүр екен, иә. Кәні, жүріңдер енді тез-тез. Заңғар, жүр, Аярдың қолынан ұстап ал. Күйеуі қорықпай бара жатыр, уже жетіп қалдық. Мен өзім қорқып келе жатырмын. Уже күн батып жатыр. Олар күн батқан кезде көбейеді екен ғой. Үйлерінен шығады ау деймін соған қарағанда. Қазір кеш болып жатыр. Иә, кеш батып жатыр уже. Ол негізі түндерде жүреді. Иә. Заңғар, Аярудың қолын ұстап жүр, қазір қашатын болсақ, таппай қалмайық бір-бірімізді. Иә, қашамыз деген кезде бір-бірің ұстаңдар да жүгіріңдер, арттарыңа қарамаңдар. Әлі алыста ғой, бара береміз ба? Қорықпайсыңдар ма? Жоқ. Ана өрт сөндіруші. А, мына жақта өрт сөндіруші, пожарный екен, иә. Мына жақта біздің үйіміз. Біз уже қанша жер жүріп келгенбіз, қараңыздар. Жүгірейін бе айттың? Қазір қашатын кезде үй таппай қалмайық, бәрі бірдей үйлер бізде. Үйіміз қайсы екенін білмей қалып жүрмейік тағы да. Мама, қараңыз, ана үйлерде жүр екен. Мә саған тағы лақтырып. Салынбаған үйлерде жүр екен. Олар салмаған үйлерге не істеген? Мәссаған, олар бұл жақта не істеп жүр? Бітпеген үйлерге кіріп, өздеріне үй қылып алған ба? Қорқынышты екен. Жүріңдер, қашайық, қазір қуалайды бізді ол. Саған. Ей, балалар, тоқтаңдар сендер. Сендер менің балама тиісіпсіңдер. Неге тиісесіңдер менің балама? Енді мен сендерді жібермеймін, қазір ұстап аламын. Өздерің келіңдер сендер маған. Аяру, Заңғар, қашыңдар, арттарынан қарамаңдар. Бол, тез тез қашамыз, үйді тауып алып жүрмесін. Мынаны қараңдар, бізді қуалап келе жатыр. Маған көрініп тұр алыстан. Уже ана күн батып жатқанын қарашы, уже көбейіп жатыр бұлар. Қашын, қашыңдар, қашыңдар, тоқтамаңдар, арттарыңа қарамаңдар. Қашамыз, қашамыз, қашамыз. Мына үйлердің арасына кіріп кетіңдер. Біздің үйді көріп қойып, артымыздан еріп келе жатыр ол. Қараңдар, еріп келе жатыр. Мама, мына үйлердің арасына кіріп кетейікші. Мынаны қараңдар, уже жақындап келіп тұр қастарыңа, қашыңдар. Сенің балаң Заңғар менің баламды шақырып алып, ақырында ұрып жіберіпті. Неге ұрасыңдар менің баламды? Мен де сенің балаңды ұрамын қазір. Тоқтаңдар деймін сендерге. Жатыр. Біздің үй мына жақта тұр, бірақ біз ол үй жаққа бармаймыз. Мына жаққа қарай қашып бара жатырмыз. Біз оны адастырмасақ, бізді үйге тауып алады. Жүріңдер, жүріңдер, жүгіріңдер. Аяру, жүгір, Заңғар, жүгір, бол, бол, бол. Аярудың қолынан ұста дедім мен саған, қап кетпе. Міне, жоқ, артымызда келе жатқан жоқ. Бізден адасып қалды. Біз қашып кетейін деп жатырмыз. Тата, балдар ойнап жүр. Иә, ана балдарды футбольный площадкада ойнап жүр. Жеп қоймай ма екен? Жоқ, жоқ, жоқ. Иә, мынау Аярудың мектебі. Аярудың мектеп жағымен қаштық. Біз жақта үйлер көп. Қашамыз. Жоқ, қап кетті ол енді. Таппай қалды бізді. Тез-тез болыңдар, кеш батпай тұрып үйге кіріп алайық. Артымыздан қуалап тағы да тауып алып жүрсе, тез-тез үйге кіріп кетейік. Иә. Аяру, Заңғар, қашыңдар, ол келе жатыр екен, тауып апты бізді. Бірақ мына жақта балдар көп, бізді таппай адасып қалатын шығар қазір. Тез-тез үйге қарай қашып кетейік. Тоқтаңдар, балалар. Мен сендерді кешкі тамағым деп қуанып кетіп едім. Қайда қашып баратсыңдар? Тоқтаңдар. Қашамыз, ана полицейский жүр екен, полицияға ұстап беріп жібереміз а. Аяру, Заңғар, Заңғар, маған қара. Тоқта, Заңғар, мен қасыма кел. Автобусқа мініп кетеміз ба? Уже қашып кеттік біз. Бізді таппай қалды енді. Достар, біз қашып кеттік сиреноголовыйдан. Ол қап кетті бізді таппай. Біз жүгіріп жүгіріп кетіп қалдық. Достар, басқа туырлардың балдарын да жеп қоймасын, қарап жүріңіздер. Иә, жан жақтарыңызға қарап жүріңіздер бұдан кейін. Біз, міне, үйді айналып үйге келдік. Ол ана алдағы домдарды қап кетті, ана жақтағы домдарды қап кетті. Біз айналып жүгіріп келе жатырмыз. Иә. Достар, видеомыз ұнаса, лайк, комментарий жазып ұмытпаңыздар. Иә. Пока. Достар, бізге тіркелуді ұмытпаңыздар. Қой, үйге кірейік. Қалды сиреноголовый. Біз үйге қарай кіреміз енді.